Істеп жүрсіңдер сендер? Бүкіл Камбоджаны шулат. Бәріне сен кінәлісің. Мен не кінәм бар? Сіздердің алдарыңызда Ассалаумағалейкум, сәлеметсіздер ме? Менің жігітім. Официант! Таза, күшті қылып бір сорпа істеп берші маған. Е, ол официант емес қой, Аминаның жігіті ғой, Ноби. Қыздар, келісіп алайықшы. Келесі жолы Айтбай мен Светаны гәпке қоспаймыз. Олар вообще біздің клубқа қалай кіріп кеткен, е? Е, сөйтейікші. Фу, блин, қыздар, қайсың? Мына сендерге Қазақстаннан бағалы асыл тастарды заңсыз шығарды деген айып тағылды. Сонда бізді контрабанда істеп тұрсыздар ма? Приветики, земляне наши! Мы тоже из Казахстана. Я вас сразу познала. Сендер топтық қылмыскерсіңдер. Where the bag of my diamond? Let them go. And I bring your fucking diamonds. Е, Айтбай! Былжырамай айтшы. Чемодандар қайда? Ана ресепшнде Арай дейтін қызға бердік қой, аға. Е, Айтбай, айтып соғыс кетсің. Бұл жерде бір гәп бар. Істеп жүрсіңдер сендер? Бүкіл Камбоджаны шулат. Бәріне сен кінәлісің. Мен не кінәм бар? Сіздердің алдарыңызда Ассалаумағалейкум, сәлеметсіздер ме? Менің жігітім. Официант! Таза, күшті қылып бір сорпа істеп берші маған. Е, ол официант емес қой, Аминаның жігіті ғой, Ноби. Қыздар, келісіп алайықшы. Келесі жолы Айтбай мен Светаны гәпке қоспаймыз. Олар вообще біздің клубқа қалай кіріп кеткен, е? Е, сөйтейікші. Фу, блин, қыздар, қайсың? Мына сендерге Қазақстаннан бағалы асыл тастарды заңсыз шығарды деген айып тағылды. Сонда бізді контрабанда істеп тұрсыздар ма? Приветики, земляне наши! Мы тоже из Казахстана. Я вас сразу познала. Сендер топтық қылмыскерсіңдер. Where the bag of my diamond? Let them go. And I bring your fucking diamonds. Е, Айтбай! Былжырамай айтшы. Чемодандар қайда? Ана ресепшнде Арай дейтін қызға бердік қой, аға. Е, Айтбай, айтып соғыс кетсің. Бұл жерде бір гәп бар. Істеп жүрсіңдер сендер? Бүкіл Камбоджаны шулат. Бәріне сен кінәлісің. Мен не кінәм бар? Сіздердің алдарыңызда Ассалаумағалейкум, сәлеметсіздер ме? Менің жігітім. Официант! Таза, күшті қылып бір сорпа істеп берші маған. Е, ол официант емес қой, Аминаның жігіті ғой, Ноби. Қыздар, келісіп алайықшы. Келесі жолы Айтбай мен Светаны гәпке қоспаймыз. Олар вообще біздің клубқа қалай кіріп кеткен, е? Е, сөйтейікші. Фу, блин, қыздар, қайсың? Мына сендерге Қазақстаннан бағалы асыл тастарды заңсыз шығарды деген айып тағылды. Сонда бізді контрабанда істеп тұрсыздар ма? Приветики, земляне наши! Мы тоже из Казахстана. Я вас сразу познала. Сендер топтық қылмыскерсіңдер. Where the bag of my diamond? Let them go. And I bring your fucking diamonds. Е, Айтбай! Былжырамай айтшы. Чемодандар қайда? Ана ресепшнде Арай дейтін қызға бердік қой, аға. Е, Айтбай, айтып соғыс кетсің. Бұл жерде бір гәп бар. Істеп жүрсіңдер сендер? Бүкіл Камбоджаны шулат. Бәріне сен кінәлісің. Мен не кінәм бар? Сіздердің алдарыңызда Ассалаумағалейкум, сәлеметсіздер ме? Менің жігітім. Официант! Таза, күшті қылып бір сорпа істеп берші маған. Е, ол официант емес қой, Аминаның жігіті ғой, Ноби. Қыздар, келісіп алайықшы. Келесі жолы Айтбай мен Светаны гәпке қоспаймыз. Олар вообще біздің клубқа қалай кіріп кеткен, е? Е, сөйтейікші. Фу, Фу, блин, қыздар, қайсың? Мына сендерге Қазақстаннан бағалы асыл тастарды заңсыз шығарды деген айып тағылды. Сонда бізді контрабандист деп тұрсыздар ма? Приветики, земляне наши! Мы тоже из Казахстана. Я вас сразу познала. Сендер топтық қылмыскерсіңдер. Where the bag of my diamond? Let them go. And I bring your fucking diamonds. Е, Айтбай. Былжырамай айтшы. Чемодандар қайда? Ана ресепшнде Арай дейтін қызға бердік қой, аға. Е, Айтбай, айт, қош келдің. Бұл жерде бір гәп бар.